Қол дірілдеуінің 10 себебі. Видеоны қарамас бұрын менің арнама тіркеліп кеттіңіз. Қатты күйгелектенгенде қолыңыздың дірілдейтінін байқаған боларсыз, бірақ ол тек күйзелістен емес. Қол дірілі әртүрлі жағдайдың, аурудың және әдеттің белгісі болуы мүмкін. Темекі тарту. Темекі тартқандардың көбі қолдарының дірілдейтінін байқайды. Себебі темекінің құрамындағы никотин ағзаға жағымсыз әсер етеді. Қан никотинді бүкіл ағзаға таратады. Сол үшін ол барлық органдарға, соның ішінде жүйке жүйесіне әсер етеді. Оның ортаңғы бөлігі қатты қозады, ал бұлшықеттер тонусына жауап беретін шеткісі қысым көреді. Нәтижесінде осы теңгерімсіздік себебінен қол дірілдейді. Дәрі ішу. Қол дірілін шақыратын немесе күшейтетін көптеген дәрілері бар. Бұл жағдай жиі демікпеден ішетін препараттарды қабылдау кезінде пайда болады. Егер жаңа дәрі ішкеннен кейін қол дірілдеп бастағанын байқасаңыз, міндетті түрде дәрігерге жазылыңыз. Ол дәрінің баламасын беруін немесе жағымсыз жағдайдан арылуға көмектесетін емдік әдіс ұсынуын сұраңыз. Шаршау. Шаршағаннан да қолдың дірілдеуі мүмкін. Қатты шаршауыңызға ұйқының жетіспеуі немесе ауыр физикалық жұмыс себепші болуы мүмкін. Кейде тапсырмаларды, міндеттерді шешуден шаршағаннан да қол дірілдейді. Паркинсон ауруы. Бұл ауру кезінде пайда болатын қол дірілі тыныштық дірілі деп аталады. Қол қозғалмай, заттарды ұстай алмайтын кезде пайда болады. Паркинсон ауруы кезінде қол дірілі айқын ырғақты сипатқа ие. Ол бірдей жиілікпен және күшпен болады. Паркинсон ауруына қол дірілінен бөлек басқа да себептер тән. Беттің тартуы, нашар дене күйі, сөйлеу проблемасы. Қандағы қанттың төмен деңгейі, қандағы қанттың азаюы, гипогликемия. Қандағы глюкоза шоғыры жеткіліксіз болған кездегі жағдай. Бұл кезде қант деңгейі түседі, бас айналады, қарын ашады және қол дірілдейді. Гипогликемия ұзақ ашығудан, сусызданудан және шамадан тыс физикалық жүктемеден пайда болады. Оған диабетпен қиналатын адамдар жиі шалдығады. Олар үшін гипогликемия өте қауіпті. Қалқанша без қызметінің күшеюі, гипертериоз. Гипертериоз қалқанша без өте көп гормондар бөлген кезде пайда болады. Сол үшін адамдар жағымсыз белгілер сезеді, қол дірілдейді, ұйқы проблемасына тап болады және бірден салмақ жоғалтады. Гипертериоз ерлерге қарағанда әйелдерде жиі кездеседі. Оның емін уақытында бастау өте маңызды. Әйтпесе ол жүрек қан тамырлар жүйесі проблемасының, мысалы, инфаркт себебіне айналуы мүмкін. B12 дәруменінің жетіспеушілігі. Жүйке жүйесі саулығын сақтау үшін ағзаға B12 дәрумені қажет. Оның жетіспеушілігі түрлі жағдайларға байланысты пайда болады. Микроэлементтің сіңірілуіне кедергі келтіретін дұрыс емес вегетариандық тамақтану, нақты дәрілер қабылдау, шектер жұмысының бұзылуы кезінде туындауы мүмкін. B12 дәрумені жетіспесе, жүйке жүйесі жұмысы бұзылады, ал ол қол діріліне әкеледі. Сонымен бірге қол ұйып қалуы да, шаншуы да мүмкін. Алкоголь ішу немесе одан бас тарту. Бір қызығы, алкоголь ішу де одан бас тартуда қолдың діріліне әкелуі мүмкін. Бірінші жағдайда ол қатты ынталандырудан, содан соң жүйке жүйесіне қысым түскендіктен пайда болады. Сондай-ақ ол адам жеткілікті жиі ішетін болса, жалпы ағзаның улануынан да болады. Ал алкогольдан бас тартқан кезде, әсіресе ол күнделікті әдет болса, қол дірілі соңғы ішкеннен кейін орташа есеппен 10 сағаттан соң пайда болады. Ол бірнеше аптаға созылып, бас ауырып, қалтырауы мүмкін. Феохромоцитома. Бұл термин сирек кездесетін, әдетте бүйрек үсті безінің қатерсіз ісігін білдіреді. Бірақ оның ағзаға тигізетін негізгі зиянына қан қысымының артуы жатады. Ол қолды дірілдетеді, ентіктіреді, қатты терлетеді және желке тұсының ауруын шақыруы мүмкін.
Феохромоцитома инсульт қаупін арттырады, ісікті хирургиялық жолмен алып тастайды. Шеткі жүйкелік дерттер. Бұл ақпаратты бас миы мен жұлынға, сондай-ақ басқа дене бөліктеріне жіберетін жүйкелердің зақымдалуынан немесе ауруынан пайда болатын жағдай. Шеткі жүйкелік дерттердің бірнеше түрі бар. Оған білек каналы синдромы, диабет кезінде жүйкенің зақымдануы және басқа да жағдайлар жатады. Шеткі жүйкелік дерттермен байланысты барлық аурулар қол дірілімен бірге жүріп отырады. Денсаулығыңыз мықты болсын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, қолдау көрсетіп жіберіңіздер.